жалпы енді көбінесе ішкі өзіміздің жеке отбасылық жағдайды көбісі сұрағысы келеді, немесе сырғып айтып жүреміз. Енді жалпы қазір ақпараттық жүйелерде көбінесе бәрі анық. Өзім Төле би ауданының тумасымын, сол топырақта өсіп өрлеп өстік. Жалпы Төле би ауданында Леңгір қаласы мына тау бөктеріндегі Таусамалы Жанатұрмыс елді мекенінде туылғанбыз. Дула тұрғынан боламын. Жалпы қазақпыз ғой, жалпы өзіміздің тегімізді білу үшін сондай айтып отқан. Сол Төле би ауданында Леңгір қаласындағы Леңгір дзюдо және қазақ күрес самбо Нұржан Сері спорт клубында сол үйірмеге алғаш бірінші сыныпта барып, әкем жетектеп апарды. Спортқа себепші әкем болды. Әкемнің есімі Арпан. Сол кісі ертіп алып барған. Сол залға кіріп, Жампеш Шабай есімді жаттықтырушыға тәлім тәрбие алып, сол мектепті 11 сыныпқа дейін сөрде дзюдо және қазақша күрес, самбо күресінің үйірмесінен қатысып, сөрде тәлім тәрбие алдық. Жалпы содан кейінгі студенттік жылдар дейді ғой. Студенттік жылдарда осы Шымкент қаласына қоныс аударып, ары қарай шеберлігімді шыңдаймыз деп аралас жекпе-жек түрлері, оның ішіндегі жаңағы әскери самбо, боевой самбо дейді, соның жаңағы рукопашный дейді, қоян қолтық ұрысы, панкратион, жаңағы бай без правил деп отыр, жаңағы аралас жекпе-жек түрлеріне осы Қажымқан стадионында Бауыржан Оралбеков, және Ағаділ Бақытжан, сосын бәрі Нұртаев Әлібеков, жаңағы өзіміздің облыс спорт бөлімінің басшысы қазір қыстық олимпиадада өзіміздің спортшыларға қолдау көрсетіп кетті. Сол кісілермен бір залда сол кісілердің тәрбие алып, осы әлемге дейін осы кәсіби деңгейде Алаш Брайт клубында өнер көрсетіп келе жатырмыз. Ал жалпы жеке өзімнің отбасы жайлы айтатын болсам, отбасымда үш қыздым, Ақнұр, Көркем және Үміт есімді үш қызым бар, Құдай берген, және өзім жан-жарым Жансая Сүлейменова есімді. Осы отбасымен кезінде үкімет тарапынан берген баспанада тұрып жатырық. Осы баспанада Нұрсат мөлтек адауында сөз жеде әлдің көрден тұрып жатырық. Артқа шолсақ, артқа уақыттарды да шын бәйтсем есіме түспе жатыр, бірақ енді бір сыныптан бастаған екейін, мен 3-4 жылдан кейін тәлім тәрбие алып, бір 4 сыныптар, 5 сыныптар кезінде барсам керек, өткен Шымкентте немесе Леңгір қаласында жарысқа қатыссам керек. Сол жылдар енді жаспыз, енді қатты есімде емес, өйткені қанша спорт түрінен айналысып жарыстар көп қатыстық. Енді жалпы мен среди кадетов дейді ғой, жастар, кішкентай жасөспірімдер арасында үлкен өнер көрсеткен жоқпын, өйткені мен ұтылып қала беретінмін көбінесе. Сөйтіп осы Шымкент қаласына келетін дзюдо күресімен, қазақша күрестен самбодан ұтылып қала беретінмін жасөспірімдер арасында. Сол кезде айтатын, жолым болмайтын, неге осы ұтылып қала беремін, неге мен дұрыс жасамай жатырмын ба тренингімді, немесе жаттығу дұрыс емес пе деп. Енді Аллаға нәсіп етіп ары қарай шындадым, өзімді мотивация ретінде жігерлендім. Соның арқасы шығар, енді осы жаймен жай осы нәтиже үстіндеміз, биіктеміз деп айтуға болады. Әркімнің мотивациясы әртүрлі, жігері әртүрлі. Бізге бір мотивация берген спортшылар да болды. Өзіміздің Қажымқан Мұлайтасов атамыз, Мұстафа Өзтүрік, Қытай спортшы Брюсли, соның кітаптарын, Мұстафа Өзтүріктің кітаптарын әкем үйге алып беретін. Сол кезде оқитынмын, соның орыс тілінде болатын. Сол кезде солардың кітаптағы суреттерін көріп, жаңағы Денди дейді ғой, жаңағы Сонялардың ойнап Брюслидің, соның шеберліктерін көріп бір жағынан жігерлендім. Ал жалпы өзімнің өмірлік бағдарым, сәл қиыншылық, отбасында қиналып өскеннен кейін соны бір спорттан бір дәрежеге көрсетейін, үлкен дәрежеге көтерейін, өзімнің жанұямды ары қарай өсейін, өрлетейін, биікке көтерейін деп сол қиыншылықтың арқасында өзім жігерлендім деп айтуға болады. Жалпы спортшылар көп, мен айтпаймын, тек қана өзім биіктеп тұрамын, менен де мықты балдар да болды, өйткені оның моральдық мынандай рухани жағдайы жетпей қалды деп айтуға да болады. Көп балдар бар, ауылда жүрген балдар бар, қалада жүрген балдар бар. Енді ол жігіттерге айтатын жаңағыдай жігер, намыс, әр тараптар бар ғой, әр жолдар бар. Спортшы деген енді көбісі спортты дұрыс түсінбейді, өйткені дұрыс спортшы тек қана ұра біледі, тебе біледі деп ойлайды да көбісі қоғамда адамдар. Енді спортшының өзі білесіздер, депутат болып жатыр, қоғамда жұмысқа араласып жатыр, немесе басқа да бір бағыт бағдар алып кетіп жатыр да басқа салада. Сол секілді спорттан кейін тыс шықпаса басқа сатурник болып кетіп жатыр ма, ДВД-да ішкі істер департаментіне және сондай военный жұмыстар, әскери жұмыстар араласып жатыр.
сол секілді дұрыс бағыт бағдарға кетсе деген ойдамын да жас балдардың. Көбінесе спорттан бөлек, спорттан тыс болмай қалып, өзін күйеніп, ішіп кетіп, ішкілікке салынып, немесе мына айтқанда көшедегі жұмыстарға көп араласып кетіп отқан балдар қанша бар да, өзі зардап шегіп, әке шешесін күйдіріп отқан балдар да бар. Енді көпке топырақ сеппейміз, бірақ жалпы мақсат балада айқын болса, үйдің тәрбиесі, әке шешенің тәрбиесі көріп өссе, ол жігіт дұрыс бағыттарды табады деген ойдамын. Келісемін, өйткені спорттың жолы сәл қиындау. Жалпы енді мен барлық жолдың тарапы қиын ғой негізі, енді соның ішіндегі спорттың түрі менің ойымша қиын сияқты. Өйткені сол қиыншылықты көріп, сонда тер мен таза тердің еңбегін тапқан адам ол өмірдегі бақсы бағдардың бәрін қиыншылықты күресе біледі деген ойдамын да. Жалпы енді өзімнің саламды мақтап жатқан жоқпын, әр саланың өз қиыншылығы болады. Енді біздегі спорттың бір басқа саладан ерекшелігі таза еңбекпен терді 99%. Сен еңбек етесің, сол кезде Аллах тағала сен нәтижеңді береді, сен жемісіңді береді де. Ал сен жаңағыдай моменттер болуы мүмкін, кішігірім ақша беріп отырып алу, немесе көзге түсіп пиар етіп өз өзіңді басқа жерден көріну, ол бір екі болар, ары қарай үшінші болмайды да ол. иә, ол да бар, ол да рас. Енді жалпы жас бала деп баланы қайта қайта аялай бергенде де болмайды деген ойдамын. Бірақ енді жалпы біздің аралас жекпе-жек түрі болған екен, бұл жерде көбінесе соққы болады, ұрыс болады, қылқындыру болады. Сол кезде бір жер майып қалып құлап жатырып балалар коллегала болып кетіп жатқан балдар бар да көбінесе. Енді сосын қоғамдық адамдар, енді әйел адам нәзік жанды болады, содан көргеннен кейін қорқады баласын беруге. Жалпы негізі әр бала өзінің семьясына немесе өз өзіне тұра білетіндей, немесе жаңа өзінің қарындас әпшелеріне сөзін айта алатындай, сондай бір дәрежеде, мысалы айтқанда көшеде төбелесетін алатындай дәрежеде болу керек деген ойдамын. Қазір көріп отырсыздар, қоғамның арқасы ма әлде әртүрлі жағдай болып отыр. Қыз секілді балдар көбейіп кетті, немесе шашын бояп алып неше түрлі нәрселер істеп жүретін балдар көбейіп кетті. Соған спортпен шұғылданса, аралас жекпе-жек түрімен болмаса да футболмен болсын шұғылдансын, бірақ өзінің денсаулығын шыңдайды да ол. Көбінесе қазір көп адамдар енді қатты айтсақ та қарны шығып жас балалардың жаңағыдай домалақ болып кетіп жатыр да, енді ол ерсі көрінеді. Сол секілді жаңа стройный болып жігіттің сұлтаны деп айтқа сай болып жігіт секілді жүрсе ол әдемі болар еді деген. Қазірдің көзі ашық қой барлығы, қазір ақпараттық жүйелер бар, телевизор бар, бәрін анық көріп отыр да. Енді қазір халықты алдай алмайсың да, халық қалып айтып кетті. Соның бірі дәлел жаңа журналистерге шығып айқын айтқан бір осы қуаттың айтқаны, бұл бір жағынан келісуге де болады, бір жағынан ол келіспеуге де болады деген ойдамын. Өйткені енді әр саладан енді жыламаған балаға емшім жоқ деп бекер айтпайды қазақта, бірақ енді біздің спортта шыны керек қатты спонсорлар да, қатты былай үкімет тарапынан көмек беріп жатқан бір нені көрген емеспін да. Соған қарап бұл жігіттің айтқаны, жаңағы спортшылар, футболистер бәленбай миллиардтан ақша алады, біз неге мына жақтан қан болып төбелесіп клетканың ішінде қалай еңбек етіп бір оның мөлшері 15%-ке жалынбайтын шығармыз деген ой ғой негізі. Жалпы ондайға да келісуге болады. Енді біздің экономикамыз да дамып жатыр, қоғамымыз да дамып жатыр, енді жалпы үлкен дәрежеге жетеді деген ойдамын. Бірақ адам болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін адам өз өзін бір бірімен салыстырады ғой, әр саланы салыстырады. Немесе сол секілді қалай, неліктен мынандай менде жоғары дәрежеде айлық қалмасқа, неге үлкен дәрежеде жүрмеске деп сондай мағынада жүргеннен кейін қазір халық біледі ғой өзі дәреже, кімнің қандай дәрежеде жүргенін. Жарақаттар көп болады, көбінесе жаңа айтып отырмын ғой, көбінесе мүгедек болып қалған балдар да бар. Енді бұл мүгедек деп айтсақ енді көбі шошиды да спорттан, неліктен мұндай, неғып бұндай спортпен айналысады екен адам деген. Енді бұл нәрсе жігерленетін нәрсе, кезінде ата бабаларымыз батыр болды ғой, енді найзаның ұшымен, білектің күшімен осындай жерді әшейін жиналып қалып жатқан жоқ қой. Енді мен өзімді батыр деп теніп жатқаным емес. Қазіргі заманның кішігірім әскери салада болсын, десантура дейді мысалы, служба охрана, президенттік комитет национальной безопасности арыстан жағынан болсын, жаңа өз өзін ұстай сол жағын қайраттылығын білдіру да, сол жағын соның бірден бір соған баратын спорт саласы да. Әшейін үлкен кісілер болсын, қоғамдық жұмыстағы чиновниктер болсын, және фитнеске барып жүгіріп отырады, бассейн жүзіп отырады, соның өзі мысалы салауатты өмір салты ғой. Ал ішіндегі аралас жекпе-жек түрін ол өзіміз бағыттады, таңдадық.
алдағы Америка құрама штаттарындағы үлкен промоушндарда өзін қазақ елін жауынгер ретінде көрсетіп, бізде де осындай сайып қырандар бар, жауынгерлер бар ретінде көрсетіп, сол тарапта біздің өзіміздің бағдарды таңдадық та. Сол біздің айырмашылық басқа спорттан. Сезім көп болады. Сезім бара-бара өзі жылма-жыл өзі сезім өзін жеңе біледі адамды. Адам енді барлығына жеңе біледі ғой. Енді алға шыққан кездері көбінесе қорқыныш болып кейде, бірақ бір жаманы біздің қазақ ұлтын құртатын қазақтың әр баласы уайымшыл болып кетеді. Иә, өйткені ертең бара жатырмын, ертең ағайын туысқандар не дейді, ұтылып қалсам дегендей мағынада да. Мен ойлаймын, басқа елде жүрміз, мысалы Америка құрама штаттарында, Ресейде, барлық жерде жүрміз, олардың ондай уайым сезілмейді да, олардың эмоцияларынан. Өйткені олар жұмыс ретінде қарайды. Кәдімгідей ұтылып қалса, ол бүгін значит менің күнім емес, ұтылып қалдым, ендігі жолы мен тырысамын деген мағынада да. А бірақ оны әдетке айналдырмау керек та. А бізде кішігірім сұраныс бар ғой, бізде сынайтын адамдар бар, сұраныс бар, бізде сондай адам содан кейін нәтиже шығара алады да. Соны ұятты деген ой ұят болады, ел жұрт не дейді, туысқандар не дейді деген бала, ол үлкен нәтиже жетуі мүмкін, бірақ уайым жаңағы нәрсені жеп қоймаса да адамды. Сол бізде кішігірім уайым дейтін нәрсе. Біреулер дұрыс ұйықтайды, біреулер ұйықтай алмайды, психологически ол не болады екен дегенде, енді біз шын айтқанда былай айтқанда, жалпақ тілмен айтқанда, біз мысалы неге шайқасқа бардық қой, шайқасқа баяғыда жаугерлік заманда мысалы найзасын алып шайқасқа кеткенде секілді біз де шайқасқа барадық та. Ана жерде бір бірімізді жаңағыдай шахматпен ойнау емес, футболмен пас беріп емес, жаңағыдай төбелес, бір бірімізді бетімізді ұруға барадық та, былай айтқанда сол тордың ішінде. Содан кейін адамда әртүрлі нелер болады да, ойлар болады, қорқыныш болуы мүмкін, немесе психологически өз өзінің духовно дайындауы мүмкін. Мысалы мұсылман бауырлар дұға оқып, дұға етіп, кішігірім өзін қайрап, елім бар, жерім бар, немесе отбасым бар деген секілді өзін сондайға настрой етеді, қайрайды. Жанкүйерім, мен үлкен жанкүйерім үйдегі қыздарым, әке шешем, сол. Әйтпесе жанкүйерлер көп, жанкүйерлер тарапынан көбінесе дұрыс маған деген пейілді, дұрыс мағыналарды естимін. Өйткені мен ойлаймын, өзім еңбегімді, өзім жұмысымды төрттікке, бестікке жұмыс істеп жүрмін деп әзірге. Енді өзімде бойымда рух, жігер және намыс бар кезде мен өзім дәрежемді көрсетемін әлі күнге дейін. А бірақ кез енді бес саусақ бірдей емес, неше түрлі жанкүйерлер де болуы мүмкін, және әтеге сенің жыныңа тиіп, немесе сенің жолыңды, сенің идеологияңды бұзу үшін әртүрлі нәрселерге баруы мүмкін. Енді ол жігіттерге не айтамыз, бір сөзден қазақта айтады, көрімошылық қасиет бар деген сияқтылы. Көш жүреді, ит үреді деп қазақта бекер айтпайды. Біз көшпен бірге жүріп келе жатырмық, әрген жүре береміз бұйырса. Диетологпен, американец диетологпен жұмыс істеймін мен. Өзім диетамен жақсы келіп, әдемі салмағымды түсіріп, жаңағыдай 10 килограмм түсіріп, бәрі келіп, салмақтан түсіп, енді тамақтануға барып, кішігірім бір не дұрыс жемегенін білмеймін, бір затты жеп қойдым ба, соны жеп қойғаннан кейін мен уже атрофизет қалдым, улам қалдым деп айтуға болады. Содан кейін асқазаным бір үстінде қалды, ешқандай ішім ауырып, не күлуге даже сөйлеуге даже мұршам болған жоқ шыны керек. Сол кезде қасымда бауырым аман айтты, әреке денсаулық керек қой, біріншіден денсаулыққа жаңағы бойдан отказ берейік дегендей қылды. Мен оны ертеңге дейін дұрыс болар, қазір скорый помощь шақырамыз деп скорый помощь шақырып жедел келіп уколын салып системасын салып кетті. Ертесіне қазанда тұрып сәл дұрыстау болдым. Енді жалпы уланған заттың көбісі кетпеді ары қарай, бірақ сәл жаңағы сорпа ішіп алып сәл дұрысталып ары қарай бойды сөйтіп өткіздім ғой жалпы. Енді ол жерде көп нәрсе айтуға болады. Енді жалпы еліміздің енді сонша екі ай үш айдан алып келіп сонша Россия еліне барып бойсыз қайтуға да болмайды. Соны сәл жігерленіп енді жалпы тәуекел жасадық. Енді жақсы бой көрсеттім деген ойдамын, ары қарай халық өзім бағасын бере берер. Енді бұйырса ары қарай жолдарды көрсетеміз. Қазақстан бойынша оңтүстік қазақстан облысының барып жалпы барлық салада болсын қаймағы бұзылмаған мықты нәтиже көрсете алатын үлкен дәрежеге жететін азаматтар бар. Соның ішінен жаңағы соның азаматтың бірі болып өсіп келе жатырық. Жалпы мен басқа елдерден халықтардан болып бөліп жатмаймын, бірақ біздің оңтүстік қазақстан облысы жалпы мынау спортқа деген ынтасы, барлық қоғамда жұмысқа деген ынтасы былай белсенді қатысып жатыр. Алдағы өсіп жатқан буындарымыз
бізден кейін өсіп отқан жас өспірімдер үлкен дәрежесі өткізіп жатыр. Оның бірден бір себебі жаңа өзіңіз көріп отқандай қанша жас өспірімдер қанша саладан болсын, қанша спорт түрінен болсын үлкен дәрежеге жетіп елімізді қуантып үлкен туымызды биікке желбіретіп жатыр. Соны өзі қуантарлық жағдай. Қарқынды дамып келе жатыр. Именно соның ішіндегі аралас жекпе-жек түрлері енді әлі жұмыс істеу керек. Көп жұмыс бар әлі, жұмыс жоқ емес, бар. Енді соның бір алғашқысы болып және Оралбек бауыржан бар, Ағаділ Бақытжан ағаларымыз бар, Нұртай Әлібек ағаларымыз бар, сол сегіз солармен ақылдасып соны үлкен бір дәрежеге жеткізіп профессионалдық кәсіби деңгейдегі деңгейде өсірсек деген ой. Сол менікі осы Мәскеу еліндегі жарысымның бір жылда үш бойға контракт отырғанмын. Негізі сол үшінші бойым бітіп контрактым біткен болатын жаңағы SCB организациясымен. Негізгі менің менеджерім Али Абдулазиз американец, сол американдық менеджермен қазір жұмыс істеу үстіндемін. Сол менеджер қазір айтты, бір екі-үш түрін айтты организацияның: мұхиттың арғы беті, немесе Азиядағы, Малайзиядағы, немесе Средний Азиядағы промоушендер, немесе жаңағы SCB, немесе СНГ-дағы бір мықты бір организацияларға қазір соны қарастырып үстіндеміз. Өзіміздің юристтеріміз бар, және менеджеріміз бар, және командамыз бар, Алашбай Данияр Қасқарова есімді ағамыз бар, солармен ақылдасып қазір алдағы жоспар, контракт қалай болады, сонымен қазір ақылдасып отырмыз. Алла қаласа, осы онжылдықта жоспар кезде қалай кетеді? Нені армандайсыз? Жоспар қандай? Енді арман бар, арман жоқ емес, арман кетпейді. Ол жоспарлар да көп. Енді мен жаңа айтып өткендей, бойда жігер, намыс, денсаулығым аман болып тұрса жаңағыдай. Енді мен айтайын деп отқаным, мен мүгедек болып қаламын деп отқаным емес, бірақ енді спорт болғаннан кейін, біздің спортта болғаннан кейін кейбір жарақаттар көбінесе үлкен спортта кішігірім өз өзін көрсетіп тұрады да. Жарақат болғаннан кейін үлкен спортта көбінесе сәл жай қатардан қалып кете бересің. Жалпы қазір аллаға шүкір бәрі жақсы, бірақ мұхиттың арғы бетінде енді алдында айтып өткендей UFC промоушені бар, үлкен промоушендер бар, жаңа өзіміздің қандасымыз Геннадий Головкин секілді, жаңа Қанат Ислам секілді үлкен дәрежеде көрсетіп туымызды ары қарай желбіретіп, биікте тұрған туымызды төмен түсірмей желбіретіп, жалауын желбіретсек деген сол мақсат.